Армысыздар көпшілік, қайырлы түн. Дәл осы сәтте, осыдан тұп-тура 365 күн бұрын мен Алматы қаласында барымталанып кеткен болатынмын. Бұл оқиға Қазақстан халқын ғана емес, тұтас жер жүзін дүрліктірген үлкен оқиға болғанын баршаларыңыз білесіздер. Бұл Қазақстан Республикасының заңдарына ғана емес, тұтас әлемге ортақ адамдық құқық заңдарына да қайшы болып, бүкіл адамзат қауымдастығының үлкен наразылығы мен қарсылығына қалғанын барлықтарыңыз білесіздер. Әлемдік ақпарат жарыса, шуласа жазғандығын, тұтас әлемге әйгілі 10 ірі халықаралық адамдық құқық органдары елбасына, президентке, Қазақстанның құзырлы мекемелеріне хат жазып, мені бостандыққа жіберуді, шартсыз босатуды талап еткендіктерін баршаларыңыз білесіздер. Дәл міне осы атышулы оқиғаның болғанына міне бүгін тұп-тура бір жыл болды. Қызық, бір жыл болғандығын мен де ұмыта бастаппын. Өткен күнде белгі жоқ деген соны еске алып, бүгін бір жора жолдастарымыз қонаққа шақырған. Сол қонақта отырып, олар да арнайы қонаққа шақырмаған. Ең қызығы, тарих қайталанады деген, тура былтыр мені барымталайтынан бір күн бұрынғы сол жолдастарым, сол жігіттер, сол көлік, бірақ басқа ресторан, басқа жерде болдық. Сол қонағасында отырып, аяқ астынан есімізге түсті. Секе осы сіздің былтыр тұтқындалғаныңызға бір жыл болып еді ғой. Иә, тура сол. Бар болғаны ол кезде бізде ресторанда отырғанда қасымызда ғалым Рақыжан бар еді. Бүгін ол кем. Ешкім пландаған жоқ, ешкім жоспарлаған жоқ. Сөйтіп екі жолдасымызбен, бауырымызбен болып, былтырғы менің тұтқындалған түнімдегі сұмдық оқиғаның бір жылдығын ойламаған жерден жоспарсыз еске алдық. Мен бүгін бұл видеомды таратудағы мақсатымда жалпы осы менің тұтқындалуым мен менің бостандық азаттыққа шығуыма байланысты бүкіл осы бір жыл барысында тұтасыменен, ісімен, сөзімен, қаржысымен, қарекетіменен, дұға тілегіменен мені қолдаған, биліктен араша сұраған, Құдайдан көмек сұраған барша адамзат баласына, күллі түркі тұқымды туыстарға және өзіміздің қарагөз қазақтарымызға алғысымды айтамын. Мен сіздердің барлықтарыңыздың аттарыңызды атап, бірден рахмет айтқым келеді. Бұл дүниеде мен сіздерге қарыздармын. Құдай тағала баршаларыңыздың күткен үміттеріңізді ақтауды және осы сіздердің маған жасаған барша жақсылықтарыңызды өз қолыммен, өз ісіммен ақтап, алғыстарыңызды алуды несіп қысын деп күні-түні дұға қылам. Барлық аталар мен әжелер аңырап, жылап, араша сұраған, көмек сұраған апалар мен ағалар, сіздерге Құдай разы болсын. Көрінекінде, көмескінде білетін Құдай кімнің кім екендігін қалт жібермей өзінің періштелеріне жазғызып отыр. Барлық әлеуметтік желіде аңырап, жылап тұрып, Серікжан көкеме, Серікжан ағамызға араша сұраймыз деген барлық сәбилер, бүлдіршін қыздар мен ұлдар, айналайындар, сендерге де Құдай тағала разы болсын. Мен халқыма қарыздармын. Мен өзімді бағып, өсірген, жеткізген, өзім жүрегімнің түбінен терең сүйген, құлай берілген, бүкіл махаббатымды, мейірімді арнаған қазақ халқына қалай еңбек еткен болсам, және осы мені құтқару жолында тұтас Қазақстан болып, тұтас әлемнің жер-жерінен болып, мені осы қыстаудан, қиындықтан, тарысып тасбосағадан құтқарамын деген барша қазақ баласына мен осы арада жүрегімді ұстап тұрып сіздерге алғысымды айтамын. Мен сіздерге борыштармын. Мен өзім сүйген ұлтым үшін, халқым үшін және нақақ сотталған, ұсталған, атылған, өлтірілген, қорлық көрген Қытайдың экспансиясында, Қытайдың фашистік саясатында зорлық-зомбылық ұшыраған барлық қазақ,
барлық қырғыз, барлық ұйғыр, барлық өзбек, тіпті бізбен арғатасы Алтай болып табысатын тіпті мұңғыл текті халықтардың да біз құқын қорғауға ниет еткен болатынбыз. Себебі Қытай фашистері, Қытай коммунистері өзінен басқа халықтың барлығын жау санайды. Ол Қытайдың ежелгі сөзі. Коммунистер соны орындаушылар ғана. Ал осы барыста біз не істемедік? Ешкіні апа дедік, текені жезде дедік, бетегеден биік болдық, жусаннан аласа болдық. Иілмейтін жерде иілуге тура келді. Ар жағымыздан жек көріп тұрсақ та аға көке деуге тура келді. Ал тырнақ астынан кір іздеген күншіл міншіл ағайынмен де кейде алыссақ та, кейде жұлыссақ та одақтасуға, отасуға мәжбүр болдық. Біздің бар мақсатымыз тек Қытаймен алысу болды. Сондағы қорлық көріп жатқан 3 миллион адамды, яғни Қытайдың аталмыш саяси тәлім-тәрбие орталығында жатқан 3 миллион адамды құтқару үшін тіпті ол жердегі саны белгісіз, бірақ бірде бірнеше 100 мың деп айтылатын қазақтарды құтқару үшін біз бәрін істеуге дайын болдық. Қазақы гандиизм, немесе менің жора жолдастарым әзілдеп айтқан серікжанизм менен біз осы бейбіт түрде биліктің де шамына тимей, жүкесін жұқартпай, халықты да арандатпай, көшеге шығармай, ақ қағазға қара сиямен жазу жазып, мемлекеттік және әлемдік құзырлы мекемелерге адамдық құқық ұйымдарына арыз беріп, видео арыз түсіріп, оны әлемдік ірі ұйымдарға жіберіп, ақпарат құралдары арқылы осы Қытайдың геноцидін әлемге әшкерелеу жолымен осы өзіміздің халқымызға еңбек еткіміз келді. Еңбегімізді еттік те. Ал менің басым ауыр күн туғанда мен халқым осылай араша сұрайды деп мен ойламаған едім. Мені таңырқаттыңыздар. Мен қазақ халқына разымын. Мені қолдаған барша жасы 90-нан асқан аталардан тартып, 80-дегі 70-дегі ата әжелер баршадарыңызға разымын. Және сіздердің алдарыңызда қарыздармын, борыштармын. Анау тілі әрең шыққан сәбилер сендерге де қарыздармын. Барлық мені қолдаған ұлттың ұлы тұлғасы болған ірі зиялы қауым өкілдері сіздерге де разымын, сіздерге де борыштармын. Менің басыма ең ауыр күн туған кезде ұлттың сатқындары менің үстімнен домалақ арыз жазып, донос жазып, тіпті әлемдік қауымдастыққа дейін мені қаралауға тырысып, өздері білген жаласын жауып, күйесін жағып жатқан кезде маған араша болған, ақты ақ, қараны қара деген барлық ұлт зиялыларына мен басымды иіп алғысымды айтамын. Мен ол кісілердің аты жөндерін бұдан бұрынғы лекцияларымда да сан мәрте, сансыз мәрте айтқанмын. Ең басы Мұрат Әуезов бағадан басталады. Ұлы тұлға, кешегі Мұхтар Әуезовтің ұлы, сізге рахмет. Екіншісі Әзімбай Ғали аға. Мың жерінен сізді қақпанға түсіргісі келіп, алжастырып, өзіңіз айтпаған сөзді қағазға жаздырып, қолыңызды қойдырмақ болса да, 12 сағат полиция мекемесінде отырып, маған қарсы жазылған арызға қол қоймағаныңызға және бұл туралы азаттық ашық сұхбат беріп мені қолдағаныңызға рахмет. Бүкіл әлеуметтік желідегі мені қолдаушыларға, Жасарал Қуаныш ағаға, Рысбек Сәрсенбай ағаға, Мекемтас Мырзахметов ағаға, Тұрсын Жұртбай ағаға, Тұрсынхан Зәкен ағаға, бүкіл зиялы қауым өкілдеріне, Өмірхан Алтын ағаға, барлықтарыңызға рахметімді айтамын. Түркиядағы Бәбісәлем Өктен аға және мені қолдаған осы нағыз атажұрт еріктілерінде мүше болған бүкіл Қазақстандағы және шетелдегі барша қазақтың үлкенді кішілі өкілдеріне барлықтарыңызға рахметімді айтамын. Мен дәл бүгін бәрінің атын атап түсін түстеп шыға алмаспын. Тек қана алғысымды айтамын. Оны халық көріп отыр. Әлеуметтік желіден көріп отыр. Смағұл Елубай аға, Жарылқап Қалыбай аға, Ғаппас Қабышұлы ағамыз, Мұхтар Мағауин атамыз,
өте көп енді. Тұтас осы қазақ зиялылары өзі ақиқатшыл, әділетшіл, шыншыл қазақ зиялының өзі мені қолдамағаны, маған араша сұрамағаны кем деген. Тек бір бөлік жаңағы ат төбеліндей бір топ өздерінің бетпердесін ашып, бүкіл халық алдында масқара болып, тұтас қоғам алдында қарабет болып менің үстімнен арыз жазғанын білесіздер. Және ол арыздың кейбіреуісі олардың еркінсіз алдап сулап қолын қойғызып алған арыздар екенін артынан өздері де жариялап жатты. Жалпы біреулердің мені соттату үшін ең соңғы соттағы бес куәгердің бірі болғанға дейін барғанын барлықтарыңыз білесіздер. Бұл туралы да бұдан бұрынғы лекцияларымызда айттық. Келесі ұрпақ бәленше арыз жазыпты, жазбапты деп, жазыпты деп біреуі кандидатский қорғап, біреуі жазбапты деп, біреуі докторский қорғап әуре болмасын деп, кімнің ең соңғы жалақор арыз қой болып арыз жазғанына дейін біз оның бәрін нақтылап, тасқа шегелеп тұрып айтып кеттік. Жалпы мен өзімді қолдаушы барлық адамдарға алғысымды айтамын. Оның ішінде өте көп дәл қазір міне жөпілдемеде мен аузыма да түспей тұр, қатты әсерленіп толқып отырмын. Себебі дәл осы сағат, осы минутта, осыдан 365 күн бұрын 10 шақты адам, шамасы 15 ау деймін, есікті теуіп бұзып отырып, өте дөрекі түрде, өте сұмдық, өркениетке жат түрде, сондай бір қолында қару жарағы бар, атом бомбаның пульті бар сияқты, кілті бар сияқты, немесе белінде жарылғыш бомбалары бар сияқты террорист ұстағандай мені тұтқындады. Және Қазақстан Республикасының заңдарын өрескел бұзып отырып, өзімнің тұрмайтын қаламнан тыс жерге барымталап алып кетті. Болған оқиғаның бәрін білесіздер. Оны YouTube каналынан Серікжан Біләшұлының соты деп іздесеңіздер, қаншама соттың видеолары шығады. Қазақстан тарихындағы таңғажайып соттың бір парақшасы осы Серікжан Біләшұлының соты деп білерсіздер. Енді ол сотта судьялар мен прокурорлар мені соттады ма, мен оларды соттадым ба, оны ұрпақ өзі бағасын берер. Бірақ мен бүгін міне өзім қатты толқып, әсерленіп отырып, сіздерге айтатыным тек қана алғыс. Айналайын қазақ халқы, сен біріксең, сені ешкім жеңе алмайды. Сен берекелі болсаң, сенің жеңбейтін күшің жоқ. Оның дәлелі міне алдарыңыздағы менмін. Егер сен берекелі болсаң, тас түйін біріксең, бір мақсатта, бір ниетте болсаң, секта-секта дінге бөлінбей, саяси клан топтарға бөлінбей, тек аққа жақ болып, ақиқатқа жаршы болсаң, қараға қарсы болсаң, сенің жеңбейтінің жоқ. Сен зерек халықсың. Сен талантсың, сен тектісің, сен көрмеген теперіс жоқ. Сен қаншама империяларды тасталқан қылған халықсың. Ендіше мен қазақ халқына айтатыным, біз өзіміздің мүмкіндігімізді, өз потенциалымызды әлі бағалай алмай жүрміз. Бірігейік, ірі болайық, ірі болу үшін тірі болайық. Бір-бірімізді қолдап, қуаттап жүрейік. Мен тұтас Еуропада, Америкада жасап жатқан қазақтың жастарына арнай алғысымды айтамын. Тұтас қазақтың зиялы қауым өкілдеріне, элитасына, қазақтың қасқасы мен жайсаңдарына алғысымды айтамын. Ашық та, жасырын да мені қолдаған, қуаттаған баршаларыңызға, мүмкін бұл арада аттарыңызды бірде атап, бірде ұмытып отырмын, толқып отырмын. Кейбір лекцияларымда бір кісіні айтамын, кейбір лекциямда екіншісін айтамын, толқып отырмын. Қалай болмасын, мен тек алғысымды айтамын. Қуандық Шамахайұлы ағам бар, ол кісі тіпті мен Нобель сыйлығына да ұсынды. Идеясы қандай керемет. Оның ішінде Темірғали, Темірхан Медетбек ағамыз бар. Енді өте көп кісілер. Анау Монғолиядан келген Нұрбол бауырымыз бар. Арнайы киіз үй тігіп, соның бәрін жаңағы көрсетіп, халықты ұйымдастырып отырған. Сергей Ғали ағамыз бар екен. Марат Уатқан ағамыз бар екен. Тұрарбек Құсайынов бауырымыз бар екен. Ринат Зайтов бауырымыз бар екен. Зәуреш Батталыба
әпкеміз бар, менің бұдан бұрынғы қорғаушым Айман Омарова ханым да бар, ең соңғы қорғаушым Шынғуат Байжанов ағамыз бар. Енді осы кісілердің бәрі бір-бір том кітап жазатындай, бір-бір ескерткіш қоятындай үлкен тұлғалар. Осы кісілердің ерен еңбегімен, қайтпайтын, мойымайтын қайсарлығымен мен бостандыққа шықтым. Менің бостандыққа шығуым, қазақтың мүддесі үшін күресті қайта бастауым, бұл анық дәлел. Анық дәлел. Қазақ біріксе, жеңетіндігінің дәлелі. Мен ұлтымды құлай сүйдім. Қазағым үшін жүрегімді жұлып беруге дайын болдым. Қазағымды сүйгендігім сонша мені талаған, арыз жазған, балағымнан алған, басыма ең ауыр күн туған кезде мені онан арман отқа итеру үшін арыздарды боратқан, посттар жазып, хаттар жазып, құзырлы мекемелерге үстімнен шағымдар түсіріп, даносын көбейтіп, маған жаулық істеген бауырларыма дейін кешірдім. Менің қолымда олардың кейбіреулерін соттатып жіберетін дәлелдерім мен айғақтарым тұрса да, кейбір адвокаттар тегін түрде тек бір ауыз сенім хат жаз, біз солардың алдын 2 жыл, артын 3 жылға жалақорлық бабымен соттаймыз десе де, мен келісімімді бермей отырмын. Мен сол бауырларымның кезінде мені қаралаған, жалалаған, осы күнге дейін қаралап, жалалап келген сол бауырларымның ақиқатқа қайтуын үміт етемін. Және оларға кешіріммен қараймын. Кез келген уақытта олар ұлт мүддесі үшін бірігейікші, кезінде сені қате түсініп, біз білмей қаралаппыз, жалалаппыз, айыпқа бұйырма деп алдыма келсе, мен кез келген уақытта оларға құшағымды ашуға дайынмын. Менің құшағым ашық. Мен оларды жамандыққа қимаймын, үстінен арыз да жазбаймын, сотқа да бермеймін. Бірақ бауырлар, бір нәрсені білейікші. Бір жақсы заман келе жатыр. Ертең қазақ ұлтшылдары оянғанда, тұтас халық болып, ұлттың басына ең ауыр күн туғанда, кім ұлтын сатты деп, соның есебін алатын бір заман болғанда, Қытай компартиясы тасталқан болып жеңілгенде, сол Қытай компартиясының архивінен кімге қаншақша төлегені шыққан кезде, Қазақстанда тұрып, Қазақстанда туып өскенімен Қытай компартиясының жалдамалы жазғыштарының жалдамалы жазғыштары болып, соларға еңбек етіп, айына бір мардымсыз тиын тебенге жұмыс істеп, сол Қытаймен алысып жатқан қазақтың үстінен, яғни менің үстімнен арыз жазған барлық қазақ, ертең сендердің архивтерің қопарылып шыққанда, тұтас дүйім халықтың алдында, ұрпағының алдында қара бет болмайым десең, ерте бастан атыңның тізгінін тарт. Ақиқатқа қайт. Мен барлық мені қолдаушыларды, ақтаушыларды, жақтаушыларды жақсы көрем. Сендер Құдайдың сүйікті құлдарысыңдар. Өмірімде бір рет болса да қолдарыңды алып, алғысымды айтып кеткім келеді. Құдай саған орай берсін. Құдай соған орай берсін. Барлық мені ақтаған, жақтаған, барлық қазаққа құшағымды ашып тұрып, бауырыма басып тұрып, алғысымды айтуға Құдай орай берсін деп тілеймін. Және барлық күншіл, міншіл болып жүрген ағайындарыңда ақиқатқа қайтуын тілеймін. Ататалмаған жақтаушы, қолдаушы ағаларым, айыпқа бұйырмаңыздар. Баршадарыңыз әлеуметтік желіде толық жазулысыздар. Ертеңгі ұрпақ осы делоны, бүкіл адамзаттық деңгейдегі үлкен оқиғаны ертеңгі ұрпақ зерттеп, том-том кітаптар жазады. Ертең 100 жылдан кейін, мүмкін 50 жылдан кейін, мүмкін біздің сүйегіміз қурап қалған кезде адамдар отырып алып, Серікжан Біләшұлына жала жапқан адамдар кімдер, А, Б, С деп сұрақ қойып, соның қатарында жаңағы адамдар сіздердің аттарыңыз тұрады. Қытайға қарсы күрескен, Қытайда қорлық көріп жатқан түркітекті халықтардың құқық мүддесін қорғаушы Серікжан Біләшұлы ұйғамақта отырғанда Фейсбукта оны қаралаған, жалалаған адамдар кімдер деп қалың абысыды сұрақ ұлттық бірыңғай тестте шығуы мүмкін. Сол кезде сол қара тізімдікте, күйелі тізімдікте, қарабет тізімдікте, ұлт сатқындарының тізімдігінде сіз болмай ақ қойыңызшы. Қытайға басыбайлы берілген, Қытайдан тіке ақша алып отырған Қытайдың жалдамалы жазғыштары мәңгі бақи қарабет боп қалса қала берсін.
бірақ Қазақстандағы аты қазақ болғанымен заты Қытай үшін жұмыс істейтін, Қытайдың жалдамалы жазғыштарының жалдамалы жазғышы болып жүрген айналайын бауырларым. Жершілдікті, тайпашылдықты, күншілдікті, міншілдікті тырнағасынан кіріздеуді доғарып, ұлтымыздың басына үлкен қауіп төніп тұрғанда, Қытайдағы қазақтарды қырып жойғалы жатқанда, Қазақстандағы Қытай экспансиясы күннен күнге күшейіп келе жатқанда, біз тек бірігейікші. Мен сөзім тамам, баршаларыңа алғысымды білдіремін. Алла сізге де, бізге де күш қуат берсін. Арнайы тікелей эфирге шығып, былтырғы барымталанған, тұтқынды алған оқиғаның бір жылдығын еске алып отырып, мен ең алдымен осы оқиғаны әлемдік ақпаратқа жеткізген өзімнің ата жұрт еріктілерінің командасындағы барша азаматтарға алғысымды айтамын. Тіпті оның ішінде бізбен көзқарасы ұқсамай кейін бөлек кетсе де, тіпті бұл күнде жау болып жағаға жармасып жүргендер болса да алғысымды айтамын. Бізде бір ғана мақсат бар. Біз Қытай экспансиясына қарсы тұрушымыз. Бұл жолда біз әркіммен одақтасуға дайынбыз. Тек ұлт мүддесіне пайдалы болса ғана. Және әркіммен жауласуға да дайынбыз. Біз оның күшінен, қуатынан, ақшасынан, бетінен, беделінен, ештеңеден қорықпаймыз. Бізде бір ғана өлшем бар, бір ғана стандарт бар. Сен ұлт үшін жұмыс істедің ба? Қазақтың қамы үшін бізбен бірге сапта тұруға дайынсың ба? Сен доссың. Ал қазақтың қамы үшін атқа мінгенде, қазақтың басындағы қайғысын түрейік деп түрен салған кезде, сен бізге қарсы болдың ба? Жаусың. Бізде одан басқа көп ойланатын да, толғанатын да уақыт жоқ. Баршаларыңызға Құдай разы болсын. Ертең бір заман болады, бауырлар. Құдайдың алдында сұраламыз. Құдайдың алдындағы сұрақта ешқандай қиянат болмайды. Шаңның тозаңындай күнәға дейін тексеретін Құдай, көрнекінде, көмескінде көріп тұрған Құдай, ол барлығын есептеп жазып отыр. Сол заманда Құдай тағала бізді қақ екке айырады. Жәннаттық және тозақтық деп. Ол және мәңгілік болады. Ол жерде сен пара бере алмайсың. Ол жерде саған Марксың де, Енгелісің де, Мао Зедон да, Ши Жинпин де көмектеспейді. Ол жерде анау Қытайдың елшісі Джан Ханхуй да, немесе әзіргі Джан Шау да көмектеспейді. Біз ана Джан Шауды Джан Шау әлі дейміз ғой, ол да көмектеспейді саған. Айналайын, Қытайдың диаспорасы да аталып жүргендер, қытайшыл аталып жүргендер, райларыңнан қайтыңдар. Қазақ халқы күн сана боянып келе жатыр. Бүгін болмас, ертең болмас, бір күні қазақ халқы тас түйін оянған кезде, тұтас ұлт болып, өткеннен бір есеп алатын бір заман туған кезде, сендер қайда барасыңдар? Солтүстік Кореяға қашасыңдар ма? Кубаға қашасыңдар ма? Қайда барасыңдар? Қытай компартиясы тасталқан болып жеңілген сәтте, қазіргі билік жүйесі өзгерген сәтте, сендер қайда барасыңдар? Осы Қазақстаннан қашып бір жерге барам деп тұрсыңдар ма? Жоқ әлде тып-типыл тұтас қазақтың зиялысын жаңағындай тұтас қауым боп қолдаған бізді сол тұтас қолдаушыларымызбен құртып жібереміз деген есептерің бар ма? Ол мүмкін емес. Ендеше ақиқатқа ертерек қайтайық. Адасқанның айыбы жоқ, қайтып үйірін тапқан соң деген. Сендер бізге бауырсыңдар. Бізге анық жау Қытай компартиясы, қазақты қорлаған, соттаған, 100 мыңдап түрмеге қамаған және қазақтың мына Ұланғайыр даласына зауытын саламын деп, жеріңді аламын деп, қызыңды құл қыламын деп отырған осы Қытай ғана бізге ата жау. Егер көрші болам бейбіт қатар тұрам десе, онысына да дайын болар едік. Бірақ елші емес жаушы болып астамсып сөйлеп, есіктен кіріп төрменікі деген және осы қазаққа өзінің өктемдігін әмірін жүргізгісі келіп отырған бұл Қытайға қазақтың еркек кіндік заман тұрғанда, кешегі кинамдай жеріне дейін, қарыстай жеріне дейін жауына бермей қан төгуге дайын тұрған азаматтар дайын тұрғанда, Қытайдың ойлағаны бола қоймайды. Оған 100% сенімдіміз. Біз империялардың тасталқанын шығарушы халықпыз. Біз Еуропа мен Азияның ортасын ат тұяғымен таптаған халықпыз. Біз осы Еуропа мен Азияның иесі бізбіз. Біз өркениетті жаратушымыз және өркениетті тасымалдаушымыз.
Біз кешегі көк түріктің тұқымымыз, біз кешегі ғұмбыз, біз кешегі үйсінбіз, біз кешегі қапшақпыз, біз кешегі шыңғысқанбыз, біз әтилләміз. Айналайындар, ендіше достар ма дайтам, Құдай сендерге күш қуат берсін. Күрес әлі алдыда, барлығы енді ғана басталды. Күрес енді ғана басталды. Біз әлі соңғы көмбеге жеткен жоқпыз. Күрес енді ғана басталды. Барлық қолдаушылар, барлық жақтаушылар, сіздерге айтатынымыз, күрес енді ғана басталды. Ал барлық күншіл, міншіл, тырнағасынан кіріздегіш, жалақор, бәлеқор ағайынға айтатынымыз, естеріңді жиыңдар. Сау болыңыздар. Рахмет.